кітаппен жүз күн, міне осындай атаумен Бөрлі ауданының мемлекеттік қызметшілері арасында кітап оқу марафоны жылдың басында бастау алған болатын. Шараға 2 ауыл әкімі, 3 бөлім басшысы, 13 бас маман, барлығы 18 мемлекеттік қызметші қатысты. 3 кезеңнен тұратын марафон мәресіне де жетті. Аудан әкімдігінің кіші залында кітап оқу марафонының қорытынды 3 кезең бойынша мемлекеттік қызметшілер тестілеуден өтті. 3-ші кезеңге өткен мемлекеттік қызметшілердің бірі Приорал ауылдық округінің әкімі Дастан Ахманбетов. Жалпы осы кітаптарды оқу кезінде сіздер көптеген жаңаша көзқарас қалыптасты. Бұл атап айтқанда, мысалы, ақиқат пен аңыз кітабын бала күнімде оқыдым. Бала күнімде оқығанда ол басқаша көзқараспен қарайсың. Қазіргі уақытта қайталап оқыған кезде басқаша түсінік, басқаша мағлұмат береді ол кітап. Мысалы, Бауыржан Момышұлы атамыз, ол халық қаһарманы, енді совет одағының батыры атағын алмады, бірақ та өзін сол кездің соғыс кезінде батыр екенін дәлелдеп шыққан тұлға. Шараны ұйымдастырушы аудандық ішкі саясат бөлімі. Қазақ әдебиетінің тізіміне Әзілхан Нұршайықовтың ақиқат пен аңыз, Бердібек Соқпақбаевтың өлгендер қайтып келмейді және Сейдахмет Құттықадамның ұлтқа қызмет ету кітабы енді. Мақсат мемлекеттік қызметшілер арасында кітап оқу мәдениетін насихаттау, кітап оқуға деген қызығушылығын арттыру, көшбасшылық қасиеттерді дамыту, білімді талантты жастарды анықтау. Марафон 3 кезеңнен жалпы ұйымдастырылған. Бірінші кезеңін біздер ақпан айында қорытындылаған болатынбыз. Екінші кезеңі су тасқыны салдарынан кешіктіріліп, алайда мамыр айында біздер оны қорытындыладық тестілеу әдісімен. Сонымен қатар енді жаңағы бүгінгі қорытындылап жатырғанымыз үшінші кезең тестілеу әдісімен жүргізіліп, қорытындысы белгілі болады. 23 маусым күні мемлекеттік қызметшілер күні атаулы күнге орай өткізілетін салтанатты шарада кітаппен 100 күн марафонының жеңімпаздары марапатталады. Жайнагүл Жеңісқызы, Азамат Бабағожиев, Қарашығанақ арнасы.